алматыда үш адам қаза болған автобус апатына қатысты атышулы іске нүкте қойылды қоғамдық көлік жүргізушісін соққыға жыққан дархан ахметжанов 8 жылға бас бостандығынан айырылды енді ол жазасын қауіпсіздігі барынша төмен мекемеде өтейді айта кетсек сот отырысының онлайн трансляциясы жоғарғы соттың YouTube каналында көрсетілді ал жол апаты желтоқсан айында райымбек даңғылының бойында болған еді нөмірі 47ші бағыттағы қоғамдық көлік жолдың жиегіндегі бір топ адамды қағып өтіп соның салдарынан 3 адам көз жұмған тағы төртеуі түрлі жарақатпен ауруханаға түскен жүргізуші әйел де солардың қатарында